Орал қаласында жыл сайын мыңдаған көшет отырғызылады. Бұл үшін арнай сенбіліктер ұйымдастырылып, еріктілер тартылады. Алайда сол жасыл желектің жерсініп, жапырақ жайып кетуі қандай деңгейде? Бұл сұраққа арна тілшілері жауап іздеп көрді. Келесі материалды. Биылғы көктемде жасыл қала, жасыл ауыл жобасы аясында облысымыздың барлық елді мекендерінде ағаш көшеттерін отырғызу жұмыстары жүзеге асырылса, көгалдандыру жұмыстары бүкіл қазақстандық ағаш отырғызу күні республикалық акциясымен жалғасты. Табиғат қорғау акциясына 33701 адам белсенділік танытса, соның ішінде 12489 студент жастар қатысты. Елді мекендердегі саябақтар мен жол жиектеріне 57000 ағаш түрлері отырғызылды. Ағаш түрлерін егу барда оны өсіріп баптау жұмысы кезек күттірмей жауапты іс. Қазір кезде аудан әкімдіктері және басқа да жауапты тұлғалар осы егілген ағаштарды баптап күтумен айналысуда. Бірақ енді бір қиындығы биылғы жылы Батыс Қазақстан облысында су тапшылығы бар. Онда ескеруіміз керек. Сосын енді жалпы Батыс Қазақстан облысы бойынша ғылыми негіздемелік сараптамадан қарағанда біздерде отырған ағаштардың жоспарлы жерсінуі 65%. Яғни әр бір отырған 100 ағаштың 65-і аман есен өсіп кетсе, бұл жоспарлы жерсіну. Әр аудан өздеріне қажетті көшеттерге 3-5 миллион теңге қаржы бөліп, егу жұмыстарын жоспарға сай жүргізген. Сонымен қатар облыстағы орман және жануарлар дүниесі қорғау жөніндегі мемлекеттік мекемелер бойынша мемлекеттік орман қоры аумағына жалпы көлемі 255 гектар жерге орман дақылдары отырғызылған. Егер де орташа есеппен егілген көшеттің 65% жерсініп өсіп кетсе, Орал қаласында бұл көрсеткіш 80-90%ға жететін көрінеді. Өйткені жері құнарлы, әрі баптау жұмыстары тиянақты түрде жүргізіледі. Негізінен жол жиектеріне егілген ағаштар жиі солатын сыңайлы. Тынымбақтарды, алаңдарды алып қарайтын болсақ, оларда өсу қарқыны жоғары деңгейде деп айтуға болады. Ал көбіне олардың өсу қарқыны төмен орындар, олар автомобиль жолдарының маңдары болып есептеледі. Айта кетер болсақ, облыс орталығында Жайық таза қала серіктестігінің жұмысшылары аптасына 2-3 рет жасыл желектерге су құйып баптайды. Бірақ бұл жеткіліксіз. Себебі жазғы маусымда аптап ыстықтың жиі болу салдарынан ағаш көшеттерін жиі суаруға тура келеді. Тағы мәселе орман тоғайларда өрт қауіпсіздігін қатаң сақталуы шарт. Ұлықпан Елеу, Нұрлан Едіров, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.